Сәлем, құрметті алтын достарым. Бүгінгі видео көптеген адамдардың проблемасын шешеді, әсіресе ер азаматтардың. Егер сізде простатит, қуық ауруы, геморрой, тағы басқа ауруларыңыз болса, немесе болмаса алдын алғыңыз келсе, осы видеоны соңына дейін қараңыз. Достар, каналыма тіркеліп, лайк басып және кері байланыс беріп отырыңыздар. Және де қоңыраушаны басып қойыңыздар. Менің әр шыққан видеомды бірінші болып көретін боласыздар. Достарыңызбен бөлісіп қойыңыздар. Ол біздің канал үшін өте маңызды. Простатиттің негізгі белгілері: тоқтаусыз жар шығару, ыңғайсыздық, қуықты босату кезінде ауырсыну, репродуктивті жастағы ерлердегі потенциалдың бұзылуы, ұзақ отырғанда перинеяда ауырсыну, зәр шығаруға жиі және күшті шығару, либидоның төмендеуі және эрекция кезінде проблемалардың пайда болуы, репродуктивті функцияның бұзылуы, бедеулік, дәретханаға барғаннан кейін қуықтың толық босатылмауы, жоғары және тұрақты эрекцияға жетудің мүмкін еместігі. Көбіне ер адамдардың ауруларын, бұның бәрі отырысшы өмір салтына байланысты, яғни көп отырғаннан нәтижесінде бұл қан айналымы нашарлайды және ер адамның жыныс мүшелерінің толық жұмыс істеуіне бұзылуына әкеледі. Жыныс мүшелеріне қан арқылы жеткізілетін оттегінің болмауына байланысты эрекция төмендеу байқалады және простата, аденома, геморрой, импотенция және ерте эякуляция сияқты аурулар пайда болады екен ер адамдарда. Егер осы аурулардың алдын алғыңыз келсе, немесе сізде уже простата, простатит, геморрой, тағы басқа аурулар болса, сізге белтұмар деген ер тоқым көрпешесі көмектеседі. Оны кез келген отырышқа қоя аласыз, машинаға отырар алдында қойып-қойып отыра бересіз. Ол сізге көмектеседі және алдын алады және ауруды емдейді. Белтұмар көрпешесінің қолданудағы нәтижелер: қуық асты безінен қалыпты сұйықтық шығады, аш ішектің дефекациясын қалпына келтіреді, потенциалды эмоционалды қанықтылықты арттырады, псориаз, варикоз белгілерін тиімді жояды және алдын алады. Осы белтұмар көрпешесін алғыңыз келсе, описанияға номер қалдыра кеттім, қарасаңыз болады. Ер адамның денсаулығы қанша тұрады? Урологқа баруды елестетіп көріңіз. Онда бір қабылдау 5000 теңгеден басталады. Содан кейін қымбат дәрі-дәрмектер тағайындалады. Простата массажы, уақытша әсер беретін жағымсыз процедуралар. Егер осы процедураларға барғым келмейді, немесе уақытым жоқ, немесе ақшам жетіспейді десеңіз, онда осы белтұмар сізге көмектеседі. Бұл белтұмар Қазақстанда шығарылған, сапасы өте жақсы, таза былғардан жасалған. Құрметті ер азаматтар, бұл авто ер тоқымды сіз автокөлікте ғана қолданып қоймайсыз. Күнделікті жұмыс орныңызда, офисте, кез келген жұмыста, кез келген орында осылай қою арқылы жұмысыңызды жүйелі жасай бересіз, отырасыз. Бұл авто ер тоқым қозғалыс кезінде сізге уқалау нәтижесінде қан айналымыңызды жақсартады. Нәтижесінде зәрді ұстау, геморрой, простатит, белсіздік сияқты аурулар сізден айналып өтеді. Авто ер тоқыммен бірге жеңіске жетейік.